Ақтауда заңсыз маска сатқандар ұсталды. Анықталған 4 факт бойынша 2420 маска мен 338 мың медициналық қолғап табылды. Тіпті олардың біреуі құрылыс маскасын медициналық деп алдап сатып келген. Ұсталғандарда медициналық тауарды сатуға рұқсаты жоқ, тіпті масканың өндірушісімен сипаты болмаған. Олардың біреуіне қатысты қылмыстық іс қозғалды, ал тәркіленген бетперделер мен қолғаптар қолдану үшін денсаулық басқармасына тапсырылған. Қылмыстық іс қозғалды деп отырмын ғой. Ол қылмыстық іс қозғалды. Үшеу бойынша жаңағы материалдар неге біздің жаңа Маңғыстау облысы бойынша денсаулық сақтау басқармасына жолданды. Осылар материалдар бойынша жаңағы шара қолдану үшін. Және осы мемлекеттік кірістер департаментіне жолдап отырмыз.